Әз Наурыз мұқым әлемде әспеттеліп жатыр. Түбі бір түрік елдерін айтпағанда мерекелік думанның дүбірі қарт құрлықтан да естіледі. Франциядағы көңіл күйді әріптесім Жансұлу Дүйсенәлі жеткізсін. Франциядағы қазақ диаспорасы әрі үш жолақты елге келген бауырларымыз Абдул Самет Алтайдың үйіне соқпай кетпейді. Өйткені олар үшін осы шаңырақ құтты мекен. Қазақ даласын аңсағандар, мұрасын сағынғандар тәуелсіз елдің байрағына тәу етіп, домбыра тартып, ұлттық киімдерді қызықтап, түрлі жәдігерлерге құрметпен қарайды. Пәкістанда туып, Түркияда өскен Абдул Самет аға 30 жыл бұрын Францияға қоныс аударған. Бірақ түп отаным Қазақстан дейді. Бүгін Наурыз мерекесіне орай жайылған дастарханға Парижге таңсық тағамдар, қазы қарта қойылған. Шекара асып келген асқа тәбеті тартқандар ата мекеннен сыбаға келгендей шаттанды. Сары далалдан табақ тартылғандай күй кешті. Қазақстанның жаңағы қазақтың қолынан тігілген заттар, жаңа қазақтың тамақтары барлығы ұмытылмаған. Атадан балаға қай жерде жүрсе де мирас болып келе жатқан нәрсе екендігіне көзім жетіп отыр ғой. Сондықтан біз Париждің ішінде, төрінде, бір осы үйдің ішінде бір Қазақстанда отырғандай сезініп отырмыз өзімізді. Кеңес дәуірі кезінде Наурыз мейрамы Қазақстанда да, Түркияда да тойланған жоқ. Бірақ Абдул Самет Алтай әлгі шектеулерге қарамастан көктем мерекесін атап өтіп келген. Біз бала күнімізден білеміз. Бала күнімізден ана 1953-54 жылдар Түркияға көшіп келді ғой қазақ диаспорасы, қазақтар сол жерде тұрғанда біз жақсы білеміз. Үлкен ағаларымыз, аталарымыз жинап, елді жинап, мына таудың етегіне барып, сол жерде таудың етегінде сай бар, сайға барып, сол жерде мал сойып, ет асып, Наурыз көже дайындап, не қылып, сонан кейін күрес болады, жаңа байға болады, ана мұны бол. Сондай нелерді біз бала күнімізден бері көріп келе жатырмыз. Кейін бір вақыттарды бұл үзіліс болып қалды. Ұлы күні өз Наурыз құтты болсын, ұлыс оң болсын. Франциядағы ең үлкен диаспора Парижде. Мұнда Түркиядан қоныс аударған 300 қазақ отбасы бар. Олар әдетте ұлыстың ұлы күні Наурызды үйлерінде қарсы алады. Жансұлу Дүйсенәлі, Әлия Сыздықова, Бекхан Типсаев, Хабар 24, Париж, Франция.